баршаңызға қайырлы күн ірімшік қосылған спагетти дайындаймыз ол үшін қызып тұрған майымызға пиязымызды салып жақсылап 2-3 минут қуырамыз сонан соң ұсақтап туралған тауық етін қосып тұз қара бұрыш салып жақсылап етпіскенде, жай отта 15-20 минут қуырамыз етіміз дайын болғанша қамырымызды дайындап аламыз ол үшін қайнап тұрған суға тұз және қамырымызды салып қамырымыз піскенше шамамен 7 минут пісіріп аламыз піскен соң сүзіп алып салқын сумен міндетті түрде шаямыз себебі қамырымыз бір біріне бірігіп жабысып қалуы мүмкін міне біздің етіміз осындай қып қызыл әдемі болып қуырылды оның үстіне қамырымызды салып барлығын жақсылап араластырамыз қамыр қайнатқан суымыздан 150 мл құйып жақсылап араластырамыз достар егер сіздер менің каналыма әлі тіркелмеген болсаңыздар тіркеліп жаңа видеоларды жіберіп алмас үшін қоңырауды басып қоюды ұмытпаңыздар сонан соң күштен өткізілген ірімшігімізді салып толығымен ірімшігіміз ерігенше отта ұстаймыз еріту барысында ыдысымыздың қақпағын жауып қойсаңыздар да болады міне осындай жасалу жолы өте оңай өте дәмді тағамымыз дайын болды маралмен бірге болып видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет Видеоназа лайк басып пікір қалдыруды ұмытпаңыздар астарыңыз дәмді болсын